Халық Лайф клиенттеріне арналған мобильді қосымша. Енді кез келген уақытта сіз смартфон арқылы сақтандыру жарналарын төлей аласыз, төлемдердің тарихын тексере аласыз және тағы басқа ақпаратты нақтылай аласыз. Android немесе iPhone смартфондарына арналған Халық Лайф қосымшасын жүктеп алыңыз. Қосымшаны ашып, кіру батырмасын басыңыз. Сақтандыру шартына көрсетілген ЖСН мен мобильді телефон нөмірін енгізіңіз. Растау батырмасын басыңыз. Деректерді толтырғаннан кейін сізге активтендіру коды бар СМС келеді. Кодты енгізіңіз және Халық Лайф қосымшасына кіру үшін құпия сөзді ойлап табыңыз. Пайдаланушы келісімінің шарттарын қабылдаңыз да, өз келісіміңізді растаңыз. Дайын болды. Әлемнің кез келген нүктесінен бар болғаны екі рет басу арқылы сіз сақтандыру шарты бойынша ақпаратқа қол жеткізе аласыз. Егер сізде қосымшаны пайдалану туралы сұрақтарыңыз болса, 71 23 нөміріне қоңырау шалыңыз. Мобильді телефоннан қоңырау шалу тегін.